Абай облысында ұрланған автокөлік бірнеше күннен кейін жамбылдық полицейлердің назарына ілікті. Чарсық қаласының 62 жастағы жергілікті тұрғыны полицияға жүгінген. Ол 8 желтоқсан күні сағат 16:00 шамасында белгісіз адам оның Chevrolet Cobalt маркалы көлігін ұрлап қашып кеткенін хабарлайды. 13 желтоқсанда Жамбыл облысының полиция департаменті патрульдік полиция батальонының қызметкерлері және Мерке аудандық полиция бөлімінің учаскелік полиция инспекторлары Батыс Еуропа, Батыс Қытай республикалық маңызы автожолдарының 347 шақырымында бағдарда көрсетілген сипаттамаға сәйкес келетін Chevrolet Cobalt маркалы автокөлігін тоқтатты. Тексеру барысында 33 жастағы жүргізушінің көлік құралын басқаруға тиісті құжаттары жоқ екендігі және көліктің Чарсық қаласынан ұрланғандығы анықталды. Қазіргі таңда Мерке аудандық полиция бөлімінің қызметкерлері Абай облысы полиция департаментіне істі өткізу бойынша құжаттар жинап жатыр.